Жігіттер, сендер 8-ші квартиялық дивизияға келдіңдер. Қазақстанда құрылған бұл дивизия қазақ халқының алтын тонын арекенін әрқашан естеріне шығармаңдар. Мен полк командирінің орынбасарымын. Аты жөнім Бауыржан Момышұлы. Қайдан келдіңдер жігіттер? Шығыс қазақстанбыз. Семейден. Талдықорғандамын. Біз екеуміз Алматыда едік. Алматы қалай, жақсы ма? Жақсы. Атың кім? Қосаев Алекбай, Нұртай Сындрач. Біз екеуміз Алматыда Сомитернат институтта жұмыс істедік. Ол институтты мен жақсы білемін. Жақсы да белгілі институттардың бірі ғой. Бірақ жас кезімде бір үйлердің алдынан ауыл шаруашылық институты деген жазуды көрдім. Осыған сүй, агроном болайын деп ойладым. Ректоры Ораз Жандосов. Өте шешен, ақылды кісі еді. Сол кісінің арқасында кешкіріп бақта оқып, бір жағынан сол кісінің көмекші хатшысы болып, Үшкентайда қызмет істедім. Ал енді жігіттер бір-бірлеп фамилияларын айта беріңдер. Мұхтар Төлеген, Баттал Жұмашат, Нұрбос Көршіңіз, Садықов Хамит, Жұнысов Қайырбек, Отставин. Қайдан келдің? Ақбұзаудан. Ақбұзауың не? Ауыл халқы жолдасы командирі. Ақбұзау халқосында кім болып қызмет істедің? Рақтар Спом жолдасы командирі. Онда сен ауылының бел азаматы екенсің. Ал майданда сенің темір тұлпарың танк болу керек еді. Бірақ біздің майданда танк жоқ. Сондықтан пулеметші болсаң қайтеді? Жарайды жолдасы командир, сіз бол десеңіз болай. Шиыр шығатқан мына жігіттердің автоматшы болғандары дұрыс. Ал саған автомат арқалатып қою обал ғой. Сондықтан сенің автоматың пулемет болсын. Басқа сұрақ бар ма? Жоқ. Онда жаумен жағалас үстінде кездесейік. Жаудан қорықпаңдар. Оған жеңілемін деп емес, жегемін. Құримын деп емес, құртамын деп ұмтылыңдар. Жағаларың жыртылмасын. Жолдарың болсын. Направо! Старшинам! Выйдет новобранцам амундирование. На выход! Шагом! Марш!